Түркияны 80-ші жылдары басқарған Тұрғыт Озалдың сүйегі қабірден қайта қазып алынды. Эксгумация оның туған туыстары мен адвокаттың талабы бойынша жасалған. Жақындарының ойынша экс-президент 1993 жылдың сәуір айында біреулердің у беруінен қайтыс болуы мүмкін. Енді тергеушілер осы болжамды тексеру үшін арнайы зерттеу жүргізбек. Қорытынды екі айдан кейін жариялануы мүмкін. Тұрғыт Озал түрік үкіметін 1983-1989 жылдары басқарып, содан кейін президент болып сайланды. Оның тұсында экономикалық реформалар алға басып, Түркия гүлдену жолына түсті.